Жылдағы жазылмаған дәстүрге айналған көп көрерменді теледидар алдына жинайтын қызық премия жобасы жаңа жылдық түсірілімдеріне кірісіп кетті. Биылғы бағдарламаның қызықтары қандай болмақ? Бірге білейік. Он бір премия жүзге тарта танымы алтылғалар зал тола жұлдыздар бұл Марат Оралғазин мен Еркебұлан Мұрзабектің жаңа жыл алдындағы қарбылас қауырт түсірілім тіршілігі. Бұл енді өзіміздің қызық лайф бағдарламасының қорытынды премиясы десек те болады. Биылғы премиялардың ішінде ең ерекше бір екеуін атап өтсеңіз. Менің ойымша сериалдарға қатысты премия, иә? Сериалдарға қатысты және әдетке айналған дәстүрлі жыл плагиаты номинациясы ерекше болады. Расымен жыл плагиатын тағатсыздана тосатындар қаншама, ал оларды әшкерелеуден жалықпайтын Серік Ибрагимов бастапқыда кімнің номинант екенін қипақтап, айтқысы келмеді, өнер өкілінің қылығы кейін түсінікті болды. Ибрагимов Қазақстанның еңбек сіңірген плагиат шегі атанды. Көңіл күйің қалай? Көңіл күй өте керемет, себебі Құдайға шүкір биыл багаж онда көбемесімізді да біраз жерден таптық, Алла берсе біразының кішкене артын ашуға дайынбыз деп қойды. Қызық премияның жылдағы дәстүрлі қонақтарының бірі Райым. Көңіл күйің қалай? Жақсы, керемет. Иә, керемет болатынындай бар, себебі Райым 4-ші жыл қатарынан жүлделі. Оған жыл альбомы номинациясы берілді, тізімде орындаушының өзі ғана болды. Өткен жылы қандай премия алдың? Өткен жылы «Красавчики» деген премия алды. Бұл бұрын хит года, көп просмотр жинаған клип, солай болды. Ал кештің көркін әкелі балалы өнерлі отбасы Әбунасыр Серіков пен Әбіл Мансұр Серіковтер келтірді. Мансұр түскен 5-32 туындысы жылдың үздік сериалы атанды. Шара барысында әртістер жанұясының әзілдері жарасты. Негіз бір әшке ғой. Сол ертіп жүрем, маған еркелей. Братаным алып келді, мен мына жақта қызық премия бар деп соған келдім. Кеш барысында үздік шәріп, үздік тикток хаус, жыл адамы, жыл спортшысы сынды номинациялар болды. Ал оларды кімнің иеленгенін жаңа жыл түні біле аласыздар.